Сәлеметсіздер ме, әріптестер! Мен сіздерге бүгін Күнделік kz-тен қалай ҚМЖ-ны жүктеп алуға болатынын көрсететін боламын. Бұл жерде барлық сыныптың ҚМЖ-лары дайын. Ол үшін сіздер мына тілдесу дегенге кіресіздер. Мынаған. Одан соң топтарға, не топтарды басып кірсеңіздер, сіздерде мынандай бет шығады. Бұл жерде сіздер мынау білім образование деген екеу тұр. Сіздер осы екіншісіне кіресіздер. Міне, екіншісіне кірдім. Міне, осылай шығады. Бұның ішінде мынаны таңдайсыздар. Оқу материалдары Алматы білім басқармасы дегенді. Осыған кіресіздер. Алматы білім басқармасына кірсеңіздер, мына жоғарыда файлдар деген бар. Осы файлдарды таңдайсыздар. Файлдарға кіргеннен соң, міне, осы жерде сіздерде барлық құжаттар бар. Мынау ҚМЖ-лар барлық сынып бойынша. Міне, бірінші сынып, екінші сынып, 4, 3, барлық 11-ге дейінгі сыныптардың барлығының ҚМЖ-сы бар. Міне, суреттер дегені де бар. Нұсқаулық бойынша аудио, жаңағы ҚМЖ-ны осы файлдардың ішінде, міне, барлық сынып бойынша осы жерден алсаңыздар болады. Мысалы үшін, мен кез келген біреуін көрсетейін. 5 сынып басайын. Міне, 5 сынып, жүктеу, жүктеуді басасыз. Міне, дайын шыға қояды өзі. Міне. Осылай жүктеп ала берсеңіз болады. Қажеттеріңізге жараса, қуаныштымын. Егер ұнап жатса, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.